Құрметті Дариға Түймебайқызы, мектеп директоры қазақстандық білім беруде ең күшті буынға айналу үшін не істеу қажет? Менің есімім Дариға Ыдырысова Түймебайқызы, Жамбыл облысы Сарысу ауданындағы Жарылқасын Отарбаев орта мектебінің директорымын. Жүрегім нұр, өмірі гүл ұстаздың, сондықтан да ұстазыма ұқсадым. Адам жанын тәрбиелеп аялар, құрмет деймін, сүйікті ғой ұстазым. Мынау бүгінгі облыстық форумнан өте жеңімпазы болып, өте қуанып шығып отырмыз. Бүгінгі менің жетістігім, бүгінгі менің жеңісім Жарылқасын Отарбаев орта мектебінің ұстаздарының жеңісі. Әрбір ұстазды, әрбір оқушыны биік жетістікке жеткізіп, олардың еңбектерін жарыққа шығару менің ең бірінші мақсатым. Мектептегі шығармашыл ұстаздардың биылғы оқу жылында биология пәнінің мұғалімі Абдуллаева Кенжегүл, Сәтмаханова Ләззаттар авторлық бағдарлама қорғап, республикадан өсімдіктер әлемі гүлдер сыры атты авторлық байқаудан 3-ші орын алды. Мінекей бұндай жетістіктер біздегі мектептегі әрбір мұғалімнің алдына қойған үлкен міндеті ол мұғалім жетістікке жету. Жетістікке жету үшін мектепте үлкен шығармашылық топ жұмыс істейді. Сол шығармашылық топтың ортасында біз жас маманды барлық пән мұғалімдерін сондай биікке шығару біздің алғашқы принципіміз болып отырады. Сондықтан да біздің мектептегі көптеген халықаралық деңгейдегі, республика деңгейдегі, облыстағы деңгейдегі жетістіктердің барлығы сол шығармашыл ұстаздардың арқасы деп білемін. Осындай байқаулар, конкурстар Өрлеу педагогикалық біліктілікті арттыру институты ұйымдастырған. Алдағы уақытта қажетті ме ұйымдастыру? Бүгінгі байқауды ұйымдастырып, мектеп басшыларын үлкен сахнаға шығарып, оларға үлкен сый құрмет жасаған әрине Өрлеу ұлттық орталыққа айтар алғысымыз шексіз. Әрбір жас ұстазға, әдіскерге, мектептің үздік мұғаліміне, мектеп директорларына, орынбасарларына осындай үлкен семинарлар, байқаулар және соны ұйымдастыратын үлкен тұлғалар қажет деп ойлаймыз. Сізге рахмет, шығармашылық табыс тілеймін, орныңыз құтты болсын, әрдайым біздерден көріңіз. Рахмет.